Так, келесі есебіміз үш бұрыштардың ұқсастығы ауданға байланысты. Бізде мынадай бір есеп берілген екен. AD, DF, FP тең екен. Давайте солар тең болса, давайте бір айнымалылықтар көрсек осы үшеуін. FP олардың бәрі K-ға тең деп қарастырайық. Одан кейін бізде берілген что DE параллель FG. Ой, так, параллель BC. Осы параллельдік арқылы біз ADE AFG және ABC үшеуі тең екенін көре аламыз. Келесі AED тең болады AGF тең болады ACB. Үшеуі тең екенін көре аламыз. Ары қарай. Так, сонда біз мына жерде мына нәрсені байқауға болады. Үш бұрыш ADE екі бұрыш бойынша ұқсас екенін көре аламыз. ADE, AFG ұқсас болады, тағы да ABC үш бұрышына. Үшеуі бір-біріне ұқсас болады. Егер үшеуі ұқсас болса, онда бірінші мынадан бастайық. AFG AFG ауданы бөлінген ABC ауданы. Бұл екеуі тең болады. Енді AFG дегеніміз ол осы екі үш бұрыш бір-біріне ұқсас қой. Екі үш бұрышына ұқсас болғандықтан олардың ұқсастық коэффициенті болады. Олардың аудандарының қатынасы, как раз мында AFG мен ABC үш бұрыштарының аудандарының қатынасы ол сол ұқсастық коэффициентінің квадратына тең. Ұқсастық коэффициентті қалай табуға болады? Ұқсастық коэффициент дегеніміз ол қабырғалардың сәйкес қабырғалардың қатынасы. Сонда бізде AFG мен ABC үш бұрышында бір қабырға бар, білетініміз AF AF. Ол ұқсас болады. Сәйкес болады кіммен? AB мен AB қабырғасына. Осының квадратына тең болады ұқсастық коэффициенті. AF дегеніміз K арқылы көрсететін болса, ол 2K-ға тең, ал AB дегеніміз 3K-ға тең. K-ларды қысқартып жүруге болады, сонда бізде 3-тен 2 квадратқа тең болады. Сосын мынаны нәрсені байқауға болады. AFG дейміз де, астындағы ABC үш бұрышын ауданы дегеніміз ол 2 фигураның ауданына тең деп алуға болады. Ол қандай? AFG ауданы мен SBCGF-тің және BCGF 4 бұрышының аудан қосындысы ол бізде ABC үш бұрышы болады да. Сонда бұл тең болады. Енді квадратын алатын болсақ, ол 9-дан 4 шықты бізде. Ары қарай былай көбейтсек болады. Мынаны былай көбейтсек, сонда 9 көбейтілген S A F G тең болады 4 көбейтілген S A F G қосылған 4 көбейтілген и BCGF-тің ауданы бізге берілген екен. Е? Арея деп тұр ғой. Сонда BCGF-тің ауданы 15-ке тең. 15 деп жазайық. Сонда 5 S A F G 4 A F G-ны алып тастап отырмыз ғой. 9-дан 4 A F G-ны алып тастағанда 5 A F G қалды. 5 A F G тең болады 60-қа. Сонда S A F G тең болады 12-ге. Сонда біз AFG-ның ауданын таптық. Әрі қарай дәл осы логикамен біз білеміз, что AF ADE үш бұрышымен мына жақтан көрдік қой біз. Мына жерде біз көрдік да. Мына үш бұрыштар бір-бірінен ұқсас екен. Сонда осы екі параны алайық, AF ADE мен AFG.
Осы екі үшбұрыш бір-біріне ұқсас. Егер ұқсас болса, олардың аудандарының қатынасын қарастыруға болады. A, D, E бөлінген S, A, F, G. Так, бұл тең болады қабырғалардың қатынасы, яғни ұқсастық коэффициентінің квадратына тең болады. Бізде сәйкес қабырғалар ол AD және AF. Соның квадратына тең болады. AD дегеніміз ол K ретінде айнымалы арқылы көрсетсек K-ға тең болады. AF дегеніміз ол 2K-ға тең квадрат. Яғни 2-ден 1-дің квадратына тең болады. Ары қарай, бұны бұлай да жазуға болады. S, так, S, A, D, E, бөлінген, S, A, D, E, қосылған, A, F, G дегеніміз, ол A, D, E қосылған, F, G, E, D. Бізге солын табу керек, F, G, E, D-нің ауданын табу керек тұғын. S, F, G, E, D 4 бұрышының ауданын табу керек бізге. Так, ары қарай. Так. FGD. Жоқ. Бұлай қарастыруға болады екен ғой. Сонда S AFG S AFG деп алсақ, ал біз білеміз, что AFG деп алсақ, онда ұқсас коэффициентінің квадратына тең 4-тен 1. Сонда біз не шығардық? S AFG тең болады 4 көбейтілген S ADE, яғни ADE үшбұрышының ауданына 4 есе үлкен екен. Және де біз білеміз нәтижеден, что S так, қарайық. Сонда біз нені табамыз? AFG 12-ге тең екен білеміз ғой. Сонда S ADE ол тең болады 3-ке. Яғни неге? Өйткені біз 12-ні 4-ке бөлеміз. Сол кезде ол ADE үшбұрышы. Біз мынаны қараңыздар. Мына жерде біз көре аласыздар да. Мынаны қараңыздар. Ол 12-ге тең болып тұрса AFG. Значит, ADE бізде ол 3-ке тең. Ары қарай ең соңда қараңыздар. S бізге табу керек. F, S, F, G, E, D табу керек. Да? S, G, F, G, E, D дегеніміз ол тең болады. S, A, F, G, AFG азайтылған S, A, D, E. Яғни AFG 12-ге тең болса, мынау 3-ге тең болса, онда FG 7 ол 9-ға тең. Осымен есеп шықты. Так. Біз периметрі туралы қарастырдық. Енді ары қарай келесі есеп. Келесі есепті бір аударып шығайық. Рейша дейді. Рейша дегеніміз қатынас. Яғни екі ұқсас үшбұрыштардың аудандарының қатынасы ол 9-дан 4-ке тең. Және периметрлер and the perimeter of the similar triangle is 12 cm. Так, дрейш а периметр а smaller triangle, то есть кішіректеу үшбұрыштың периметрі
ол 12-ге тең екен. Онда үлкенірек үшбұрыштың периметрін тап дейді. Сонда бізде екі үшбұрыш бар. Біреу екі үшбұрыштың аудандары, яғни S1 бөлінген. Давайте біз екі үшбұрыштың біріншісін біз кішіректеу деп алайық, мысалы P1 кішіректеу P2 деп алайық. Сонда S1 кіші үшбұрыштың және S2 деп алайық. Осының қатынасы ол ұқсастық коэффициентінің квадратына тең деп айттық қой. Егер де ұқсастық коэффициентінің квадратына тең болса, бізде аудандарының қатынасы берілген мына жерде 9-дан 4-ке. Онда K-ны табатын болса, ол түбір асты 9-дан 4-ке тең. Ал біз білеміз 9-дан 4 дегеніміз ол 2-ден 3-тен 2 деген сөз. Сонда біз ұқсастық коэффициентін таптық. Әрі қарай біз білеміз, что периметрлердің қатынасы ол ұқсастық коэффициентке тең. Квадратсыз. Ешқандай квадратсыз. Яғни 2-ден 3-ке тең. И бұдан шығады біз не айта аламыз, что P1 ол тең болады 2K-ға. P2 тең болады 3K-ға. 2K қосылған 3K. А, күте тұрыңыздар. Кешірім сұраймын. Және де біз бұл жерде K-ны қолданбасақ та болады екен. Кешірім сұраймын. P1 сонда бізде кішіректеу үшбұрыштың периметрі 12-ге тең. Онда үлкенірек үшбұрыштың периметрін тап дейді. Қысқартамыз, мына екен былай қысқартсақ болады. 6, яғни P2 периметрі, яғни үлкенде үшбұрыштың периметрі ол 18-ге тең. 6 мен 3-ті көбейткен кезде. Так, келесі. FGED. О, жаңағыдай бір есеп. FGED-нің ауданын тап дейді. Так, FGED-нің ауданын табайық. Үштен екі. Так, мына жерде нені байқауға болады? Бізде ABC үшбұрышы, ол тік бұрышты үшбұрыш. ABC тік бұрышты. Тік бұрышты болса, бұндағы катеттері, катет мысалы AB, ол биіктік болып есептеле береді. Сонда біздегі ауданы SABC ауданы ол тең болады. Так. ABC-ны табаны ретінде қарастырсақ, AB-ны биіктігі ретінде қарастырсақ, соның жартысы. Бізде үш бұрыштың ауданы болады. А ол нешеге тең? Сонда BC ол 8-ге тең. Ал AB ол 6-ға тең. Осыны 2-ге бөлетін болсақ, 24-ке тең. Яғни біз уже ABC үшбұрышының ауданын тауып қойдық. Так, ары қарай. Мұнда ADE Так. А, Д, Е, Тен, А, Ф, Г, Тен, және А, Б, Ц. Бұрыштары тең екен, нешеге? 90 градусқа тең. Және А бұрышы бәріне де ортақ болып тұр да. Түбі үстіндегі А бұрышы бәріне ортақ болып тұр. Осы екі бұрыш арқылы біз не айта аламыз, что үш бұрышымыз бір-біріне ұқсас екен. А, Д, Е ұқсас болады. А, Ф, Г-ға. Ал ұқсас болады. А, Б, Ц-ға. Ары қарай, ұқсастық коэффициенттері арқылы Ф, Г, Е, Д-нің ауданын табуға тырысамыз қазір. Ол үшін ең алдымен так. Ең алдымен біз давайте АФК-ның ауданын табайық. АФК-ны АБЦ-ға бөлейік.
O bölüğü iki üç bırç bölüğüne ұқсас қой. Ұқсас болғандықтан ұқсастық коэффициенттердің квадратына тең болады. Ал ұқсастық коэффициенті дегеніміз ол сәйкес қабырғалардың қатынасы. Сәйкес қабырғалары бізде мұнда AF бөлінген AB соның квадратына тең болады. Так, AF нешеге тең? 5-ке тең. Ал AB ол 6-ға тең. Осының квадратына тең болады. Сонда S A F G бөлінген S A B C тең болады. Тең болады 25-тен. А бізде S A B C жаңағына таптық. Ол 24-ке тең. Сонда нерде? 36-тан 25. 36 мен 24-ті қысқартсақ, так, 6-ға қысқартуға болады. Так, 6-ға қысқартып 4, мына жақта 12-ге қысқартуға болады. 2, мына жақта 3 болады. Так, сонда S A F G тең болады 50 бөлінген 3 шықты. Ары қарай 50 бөлінген 3 шықты. Ары қарай жалғастырсақ болады. S ADE 2 ADE үш бұрышы мен AFG үш бұрышы бір-біріне ұқсас қой. AFG. Олардың ұқсастығы бұл аудандарына қатынасы ұқсастық коэффициентінің квадратына тең болады. Сонда біздегі сәйкес қабырғалары онда AD және AF осының квадратына тең. Сонда не дей аламыз? S ADE бөлінген AFG жаңағына таптық, ол 50 бөлінген 3-ке тең болады. AD дегеніміз ол, так, AD ол 3-ке тең бөлінген AF дегеніміз ол 5-ке тең. Сонда былай көбейтсек болады екен. Былай көбейтейік. 5 көбейтілген S ADE тең болады 50-ге. Сонда S ADE тең болады 10-ға. Ең соңғысы бізге FGE-ден табу керекпіз. F, байқасаңыздар, FGE-ді ол S A F G азайтылған S A D E G. Сол кезде бізде A F G 50 бөлінген 3 еді, A D E 10-ға тең. Сонда бұл нешеге тең болады? 3-тен, так, 3-тен 20 бола ма? 30, 3-тен 20-ға тең. Да, келесі есебіміз. 3 ABC үш бұрышы берілген, оның ауданын тап дейді. Ауданын қалай табамыз? Ең алдымен мына нәрсені байқайық. Так, Пифагор теоремасын қолданамыз. Теоремасымен кім үшін? BDE үш бұрышы үшін. Сонда DE квадрат тең болады BD квадрат минус BE квадрат. Сонда DE квадрат тең болады 13 квадрат азайтылған 5 квадрат. DE тең болады сол кезде 12. Так, ары қарай. Ары қарай. Так, не істей аламыз? ДН-ні таптық. Бірақ ДН үшін керек болды. Ауданын табу үшін, скорее всего. Сонда бізде S, БДЕ
Onun ауданы жаңағы табан деп аламыз да, еді бізде де бізде ол биіктік ретінде қабылдаймыз. Сонда бөлінген 2. Табаны көбейтілген биіктік бөлінген 2. Сонда табаны бізде 5 болса, биіктігі де, яғни 12 тең бөлінген 2. Сонда бұл 30-ға тең. 30-ға теңгені таптық. Әрі қарай S. Так, біріншіден мына нәрсені дәлелдеп алайық. Екі бұрыш бойынша ұқсастықты байқауға болады. Қандай бұрыштар? Бірінші бұрыш ол екі үш бұрыш, міне үлкен үш бұрыш пен кіші бұрыш бұрышында. Мысалы, B, D, E үш бұрышындағы B, E, D B, E, D бұрышы ол тең болады B, A, C бұрышына. Яғни 90 градусқа тең. Ары қарай D, B, E тең болады A, B, C. Яғни екеуі ортақ бұрышта негізінде. Сонда осы ұқсастық арқылы біз екі бұрыш арқылы біз ұқсастық таба аламыз. Так, B, D, E үш бұрышы ұқсас болады B, D, E дедіге. Сонда B, C, A бола ма? B, C, A. Үш бұрышына ұқсас болады. E мен A сәйкес келеді, дұрыс. B мен B сәйкес келеді. Сонда B, D, E, B, C, A-ға ұқсас болады екен. Жақсы, енді ұқсас үш бұрыштардың қатынасын біз білеміз. Сонда B, D, E бөлінген B, C, A, яғни A, B, C үш бұрыш. Екеуі ұқсас қой. Ұқсас болса, онда олардың ұқсастық коэффициентін табайық. Так, ұқсастық коэффициенті ол BD бөлінген BC дейік. Так, BD бөлінген BC. Бірақ біз BC-ның нешеге тең екенін білмейміз. Әрі қарай DE бөлінген CAC оны да білмейміз. Онда BE бөлінген AB о как раз. BE бөлінген AB осының квадратына тең болады, иә? Сонда SBDE біз жаңа таптық. SBDE мына жерде таптық, иә? Ол нешеге 30-ға тең екен. Сонда 30 деп жазайық. SABC тең болады. BE дегеніміз ол 5-ке тең бөлінген AB ол 15-ке тең квадрат. Яғни мына екеуін қысқартамыз. Сонда 3 болады. Сонда бұл 9 болып кетеді. 1 болса, 1 9-дан 1. Сол кезде қалай істесек болады? 9-дан 1 болса S ABC тең болады 270. Яғни 270-ке тең болады екен ABC үш бұрышының ауданы. Келесі. Мына ADE қосылған BCGF қосылған FGED осының қатынасын тап дейді. Так, ADE BCGF BCGF FGED осылардың қатынасын тауып көрейік. Так. Барлығын ADE арқылы көрсетуге болады негізінде. BCGF ADE арқылы көрсетуге болады дедім. Дайт, бірінші нен алайық? DE параллелдігі берілген ғой. DE параллель FG параллель BC. Осы үшеуі параллель болса, біз білеміз, что ADE тең болады
АФГ. Болады. АБЦ. Арғарай. Тағы не білеміз? АЕД. Бұрышы тем болады. АГФ. Тем болады. АЦБ. Міне, екі бұрыш арқылы біз үш бұрыштың ұқсас екенін дәлелдеген боламыз. Енді бірінші үшбұрыш деп АДЕ мен АФГ-ны алып көрейік. Так, АДЕ арқылы көрсетейік. Сонда 2 бөлінген 6 е. Соның квадратына тең. Ал қысқартамыз 3, яғни 1. Сол кезде неше шығады? С АДЕ бөлінген S AFG тең болады 9'dan 1. Sonda S AFG тең 9 көбейтілген S ADE. Және де бұдан да шығады, что S F GED тең болады S AFG азайтылған S ADE. Яғни 9 S ADE минус S ADE тең болады S 8 S АДЕ. Таптық, иә? То есть біз нешені таптық? ФГЕ-ді таптық. Ол нешеге тең? Мынаған тең. 8 АДЕ-ге тең. Ары қарай БЦЖФ-ті табайық. Так, БЦЖФ-ті табу үшін не істейміз? С АФГ екеуі ұқсас қой. АБЦ мен АБЦ 2-ге ұқсас болса, онда сәйкес қабырғаларының қатынасының квадраты, яғни АФ 6 бөлінген 7 болу керек. 6 бөлінген 7-нің квадраты. Сонда не шықты? АФГ бөлінген С АБЦ тең болады 36 бөлінген 49. Бір-біріне көбейтетін болсақ, онда бізге BCGF-ті табу керек. Давайте AFG-ның орнына біз 9 ADE деп жазайық. S 36 бөлінген 49. 9 мен 36-ны қысқартуға болады, әлде 4 болады. Сонда S ABC тең болады 49 бөлінген 4 көбейтілген S ADE. Все, енді бәрін қойып шығайық орындарына. АДЕ қосылған. Біз БЦЖФ-ті таппадық. Сонда БЦЖФ тең болады. Так, BCGF дегеніміз ол AF ABC-дан азайтылған AFG. Сонда ол BCGF-ті шығады. Ол нешеге тең?
Так, БЦ, ДФ. Ол АБЦ дегеніміз 49 бөлінген 4 С, АДА, Е дедік. Азайтылған. АФК дегеніміз 9 АФК, АДА, Е. Тең болады. 13 бөлінген 4 S A D E. En sonğısı S A D E plus B C J F'nin orduna ne yerden qaranızlar? Bunu qaranızlar. Birden yazayım, etika simay qalıb. Sonda A D E dedik, B C J F'nin orduna men ne yazalım? 13 bölüngen 4 S A D E'ni yazalım. Aslında F G E'ni taptık jana ol 8 S A D E'ye ten. Şüyünde de A D E var. То есть A D üstünde A D E'ni S A D E'ni çıkarıp tastağa bolat jaqsan sırna. И as bär qısqarıp ketet. Sonda bizde qalat 1 plus 13 bölüngen 4 мына жақта 8. Так, мынекен қосатын болсақ 17 бөлінген 32. Все. Осымен есеп шықты. Біздің жауабымыз осы.